Фермерлерді қолдау үшін агрокредиттік корпорация ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге кеңдала 2 жаңа бағдарламасы бойынша несе бере бастады. Бұл мақсатқа мемлекеттен 580 миллиард теңге қарастырылған. Жетісу облысының фермерлері көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарын жүргізуге ең төменгі пайыздық мөлшерлемемен жеңілдікпен қарыз ала бастады. Кербұлақ ауданынан келген Серік Абиханов несие алған алғашқы кәсіпкердің бірі. Шаруа қожалығының басшысына көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарын жүргізу үшін қаржысы мардымсыз болғандықтан ол аграрлық несие корпорациясына жүгінген екен. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің тілегі орындалып, бүгінде ол ақшалай несие түрінде көмекке қол жеткізді. Сонымен мына кендала программамен, екінші программамен 5 миллион ақша алайын деп отырмын. Қылша егуге, бидай себуге, техника алуға өте жақсы программа, өте оңай программа. Енді Алла бұйыртып, мұны алып жатырмыз. Бір жылға қандай жақсы көмек. Аграрлық шаруашылықта 1000 гектар астық және 300 гектардан астам қызылшаға жер бөлінді. Ендігі жерде алынған қаражат барлық дала жұмыстарын тиісті деңгейде жүргізуге мүмкіндік береді дейді шаруалар. Ал алынған несені қайтару мерзімі де ыңғайлы. Өйткені фермерлерге демалыс кезеңінің толық бір жылы беріледі. Сонымен қатар кепіл мүлкінде де проблемалар жоқ. Агрокредиттік корпорация бұл мәселелерді кең дала 2 жаңа бағдарламасы аясында ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мүмкіндіктерін толық ескере отырып жасаған. Бағдарлама аясында Жетісу облысына 3 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бағдарлама диқаншыларға өте тиімді. Біріншіден 5% пайыздық мөлшерлемесі төмен. Мерзімі 1 жылға беріледі. Тек талабы бар, жаңа диқаншыларымыздың соңғы 3 жылда жұмыс тәжірибесі болу керек. Қазіргі таңда Жетісу облысы бойынша аграрлық несие корпорациясының филиалы бойынша 16 жоба 895 миллионға қабылданды. Оның ішінде 3 жоба 79 миллион теңге көлемінде мақұлданды. Бірінші болып шаруа қожалығы Абиханов Серік Қыдыралович шешімін алған болады. Несиенің тиімділігі пайыздық мөлшерлемесінің төмен болуы, қарастыру мерзімінің жылдан болуы. Кепілмен қамтамасыз етілу керек. Егер де шаруа қожалығының өзінің кепілі жетіспеген жағдайда даму қорынан 85% көлемде гарантия алуға мүмкіншілігі бар. Аграрлық несие корпорациясы тарапынан жасалып жатқан бұл жеңілдіктер шаруалардың көңілінен шығып отыр. Кепілге мүлікті қабылдау кезіндегі ыңғайлы шарттар және төмен пайыздық мөлшерлеме жоғары сапалы дақылдарды өндіруге оң әсер етері сөзсіз. Осылайша жеңілдетілген несиелендіру шаруа қожалықтарын қаржылық қолдаудың негізгі көздерінің бірі болып табылады. Бұл бағытты одан әрі дамыту, отандық компанияларға тиімді қолдау көрсетуге және еліміздің азық-түлік нарығының импорт тауарларға тәуелділігін азайтуға мүмкіндік береді дейді сарапшылар. Роза Дүйсебаева, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телерадио компаниясы.